Ревью Ньюс бағдарламасының бүгінгі қонағы қазақстан республикасының еңбек сіңірген қайраткері тележүргізуші актриса гүлмира дайрабай қош келдіңіз студиямызға қош келдіңіз шақыртуымызды қабыл алғаныңызға көптен көп алғысымызды білдіреміз рахмет шақырғандарыңызға гүлмира ханым сіз телеарнадағы мансабыңызды дәл осы нтк бастадыңыз ғой иә жоқ тоқсан бірінші жылы қазақстан ұлттық арнасы ол кезде ешқандай нтк хабар басқа ешқандай арна жоқ 91 тоқсан тек орбита ол ресей және алатау ол қазақстан болып есептелетін екі арна болатын пульт жоқ заман кәдімгі механический мынадай чайка горизонт деген телевизордың заманында шыққан гүлмира дайрабаева қазір қастарыңызда отыр Ү мәс ыыы тоқсан бірінші жылы он төртінші желтоқсан күні эфирге шыққанмын енді ол кезде сіздер туылмағансыздар шамасы ал 98 сегізінші жылы егер сіз жаңа туылдым деп жатырсыз ғой тоқсан сегізінші жылы осы нтк ашылғанда бізді хабар арнасынан бес ә, қызметкерді арнайы осы жаңа арна ашамыз сіздердің идеяларыңыз сіздердің күш қуаттарыңыз сіздердің жағы ыыы ә, тәжірибелеріңіз өте қажет деп бізді осы жерге жіберді екі жыл осы жерде біз жұмыс жасап мен ә, бас редактордың орынбасары қызметін атқарып нтк ны нтк қылдық гүлмира ханым ә, жақында ғана ақштан елге оралдыңыз мұхит асып кетуіңізге не себеп болды ә, мен ойлаймын жалпы әрбір адамның өсуіне бір өзбір бір ә, себеп болады екен жалпы мен өзім өміріме өте ризамын жалпы тәжірибеме ризамын отыз жылдық осы тәжірибемнің ішінде қаншама жетістікке жеттім президент тарапынан ел тарапынан мемлекет тарапынан көптеген медаль мен ордендерге ие болдым ө, сол бір күні әйтеуір төр төрт жыл бұрын ау деймін осы енді келесі қадам қандай бүгінде енді өзімді жаңағыдай ағылшынша айтқанда өте successful андай успешный жетістікке жеткен маман ретінде өзімді қандай баға бере отыра келесі қадам қандай деген сұраққа жауап таба алмадым себебі егер адам таудың үстінде тұрса келесі қадам немесе сен жығыласың төменге құлайсың немесе сен келесі тауға дейін секіру үшін тағы да бір өзіңе бір даму қажет сияқты болады сол кездегі ойланған ә, нәрсе мен енді біраз ойланып ә, маған не жетіспейді францияда жұмыс жасадым үш жыл ы ә, англияда жұмыс істедім ресейде жұмыс жасадым ә, қазақстанда істедім жан жақты болғанымен тағы да енді көп айтатын мынау мұхит асатын американың білімін әлі өз көзіммен көрген жоқпын соны егер өзіме жеткізе алсам жасай алсам бұл да бір маған жетістік деген ә, сұрақ қоя біліп бірінші емтихан америкаға тапсырылды егер сіз сол ә, компьютермен тапсырылған ә, экзамен бір айдан кейін жауабы келеді егер өттің деген ғана ә, сәтте сіз кейін болашақ немесе жаңағы басқа нәрсеге ғана ә, міне мен америка мені қабылдап тұр ендігі қадам қандай деген сұрақпен бара аласыз ол бірден сізді болашақ мен дегеннен қабылдамайды бірінші сіз қай мемлекетке барасыз соны таңдайсыз америкаға тапсырасыз экзаменді ол америка сіз гүлмира дайрабаева екеніңізді білмейді мхм ә. жай біреуден келді егер менің жағы біліп тұрған ә, ағылшыным оларға сай болып тұрса олар accepted admitted деген жаңағы өздерінің ы ә, офырін жібереді сол офыр қағазбен мен уже болашаққа тапсырыс беремін та, та, болашақ сосын маған нағыз жағы, ұм, ең қиын сәт сол болашақпен басталады екен ол Америка тапсыру маған өте оңай болды деп айта аламын себебі ол жерде мені ешкім танымайды ешкім білмейді ол шынымен келіп тұрған бағаға ол шынайы баға береді бітті ал енді болашаққа тапсырғаннан кейін олар маған жеті экзамен тапсыруды талап етті ол енді жаңағы сайттың гранттың талабы бойынша ал жеті экзаменнің ішіне ол не кіреді мемлекеттік тіл конституция заң iq психотест кете береді оның барлығын тапсырғаннан кейін комитетке барасың комитетте он екі адам неше түрлі профессор неше түрлі адам біреуге жағасың біреуге жақпайсың ә, физически сұрақтар қойылады егер сен ол жерде ол неге интервью ретінде жаңағы комиссияға өтесің өйткені егер сен психически дұрыс болмасаң экзаменді сен шынайы өзің өзің тапсырсаң да ана жерде поведениең дұрыс болмаса ол ертең ә, қалқаралық халықаралық дәрежеге сәйкес болмауы мүмкін кімді жібердіңіздер деген сұрақ болмау үшін комиссия өтеді сол комиссиядан кейін өткенімді мен тура бір ә, жаңа жылдың алдында естідім яғни ол ақорданың өзінің сайты болады ақордада кәдімгідей сайтқа шығады осындай осындай адамдар президенттік грантқа ие атанды деп атанған иеленді деген сол списокта егер сіз болсаңыз бақыт иә түскеніңіз сіз жолықтырған ең үлкен әлемдік шоқ жұлдыз ол арнольд ме соны сіз оқу орнында көрген әлде Ө, басқа кісілерде бар ма негізі көптеген жұлдыздарды көреміз олар кәдімгі лос анджелесте тұрады бірге пицца алған кездеріміз болды бірге макдональдста кездескен жұлдыздар болды көптеген телесериалдарда американдық түсетін дженнифер энистон көп енді олардың барлығы сол жақта тұрады анджелина джоли детский мирда кездесіп қалды мысалға бала шағасымен жүрген сондай сондай нәрселер болып қалады ал жалпы арнольд шварценеггер ол менің профессорым мхм как экс губернатор ретінде ол сол факультеттің кәдімгі ыы профессоры бірінші жыл оқыған кезде мен әрине арнольд шварценеггер мен алдыма келеді деген ол ойға да кіріп шықпаған ғой баяғыда отыз жыл бұрын да кірген жоқ а бірақ ол кісінің суретін көрген тұғынмын кейін ыыы ә, біз бізге профессор болатын оны сол сабақ басталардың алдында екі апта білеміз ал екі апта бұрын сол шақыру келді Арнольд шварцегер сіздердің жаңағы факультеттеріңіздің профессор болады дегенде енді бір, бір бір соншалықты бір қызық болды да мен емес ол келді да біздің алдымызға менің алдыма ол, ол кісі келді ы ә, айтатыным өте қарапайым кісі жастар сізді артурдың яғни арчидің анасы ретінде таниды енді жас буын өкілдері ә, жалпы ұлыңыздың блогер вайнер болуына қарсы емессіз ғой сіз өзіңіз Бұл басында қарсы болғанмын ол бір вайн жалпы блогер деген вообще білген жоқпынмен өйткені өзім инстаграмда жоқ ол кезде инстаграмды ашқаныма да үш ақ жыл болды ыыы ол кезде инстаграмда жоқпын жоқ, әйтеуір көшеде былай былай әңгімелер жұрттар айтатын болды содан өм, менің, мағасы, ол, мен енді оны агитация жасамағансон ешкім білмейді ол менің балам екенін иә yeah. сонымен ол өзімен өздері шығып кетті юфрейм боп өздері атақ болып кетті әйтеуір жылдың ішінде сіз өзіңіздің ізіңізді жалғайтын білдіңіз бе бі? ұлыңыздың осындай танымал адам болатын? мүмкін мынау жүрегімнің түбінде болғанша, бірақ ең басты менің ә, кішкентайынан артурдың бір ә, бірінші класқа барардың алдындағы менің айтқан мотивация бір сөзім бар өте бір қызық болған ә, балама айттым не де болса қандай баға алсаң бәрібір маған главное чтобы ты был жив здоров мен осы өйтіп тәрбиелеймін балдарымды ең бастысы аман есен бол қалғаны барлығы өзі келеді мынау сенде тек бар қан бар ақыл бар оқымыстылық біздің қанда бар ғым. оның барлығы саған келеді главное жүрген жеріңде аман есен жүр деймін ғой дұрыс жүр ол аман есен ішіне көп нәрсе кіреді дұрыс жүру дұрыс сөйлеу дұрыс күлу дұрыс амандасу бәрі сол сол аман есеннің ішіне кіреді негізі ең басты тәрбие отбасында деп ойлаймын иә yeah, әрине really. көбісі менде дайректен сұрап жатады сізде үш ұл ұлдарды қалай тәрбиелейсіз дейді осы жерде айта кетейін ә, жалпы мен ұлдарды былай өйтпеңдер сүйтпеңдер деп тәрбиелемеймін жалпы тәрбие деген әңгімемен тамақ ішуден ә, жалпы сен кіммен араласасың сен оған да жақсы экземпляр болу керексің жақында ғана ә, стористарынан жалпы посттарынан байқап қалдым сізге ә, мысырға туған күніңізге ә, египетке мхм путевка сыйлады иә енді содан үзінді көрейік ары қарай әңгімемізді содан жалғастырамыз мй мамы день рождения сізді бағалы мен жиі еркелететін көріп жүрміз жаңа жансерік те айтып жатыр Олыңыздың сізге жасаған ең қымбат сыйлығын айтып бере аласыз ба ең қымбаты сыйлығы мен америкада ыыы екінші жыл ыыы оқу басталардың алдында мені стористен удалить етіп тастапты бәсе баламды көрмеймін да өзіңі көрсетпей қой жоқ мені блокқа тастаған ғой скрыть етіп тастаған иә скрыть дейді ма блок дейд ма в общем былай көремін да посттарда стористе не болып жатқанын білмеймін мененді сабақ бермемін істемейді содан бір күні салып жіберіпті мамам ұзап ой анау үйдегі заттардың бәрін шығарып тастапты қандай заттарды білмеймін ана кілемдеріңе еге болмасаң бәрі үйден шығып атыр, дейді. Ба, дейді. <laughs> жатыр дейді да мамам менің енді шымкенттің қызы ғой ба дүниеге переживать етеді деп жоқ қалжыңдап жатыр енді ана уайымдайды ғой содан бұл не болды екен мен білмеймін ешнәрсе сөйтсем мен жоқта маған сыйлық жасағысы келіп үйдегі бүкіл затты қалай не бар бәрін шығарған полностью евро ремонт жасап мен келгенде сюрприз сырттан подъездден кірген кезде мама тоқтай тұр деді кірсем ана бәрі басқаша бәрі өзгеше сондағы жасағаны мамам шаршамасын осы мен ен кетердің алдында үйді алып ыыы балама сыйлап кеткенмін ғой сол сол үйді мен жоқта ремонт жасап полностью жағы жаңалап жаңа үйге кірсін деген ниетпен жасаған а, бұл нені білдіреді жалпа ыыы мына қазақта бі әдемі сөз бар ғой баланың рахатын көр деп біз жиі айтамыз ғой бірақ сол рахаттың ішіне не кіреді біз соны түсіне бермейміз осындай сәттер сол рахат деген сөздің мағынасын толық жеткізетін сияқты жақында әнші индира еділбаева гүлмира дайрабайдың келін екен деп қазынет шулаған болатын бірақ белгілі болғандай олар жай ғана дос болып шықты сіз келініңіздің қандай болғанын қалайсыз қандай да бір ә, талаптар болады ма ә, келініңізге және жақсы жаңалықтың ә, әзірге ұшы көрінбей ме той болады ғой енді айтайын дегенім артур кімді таңдайды мен соны қабылдаймын өйткені артурдың ә, болмысы жалпы ішкі жағы өзінің көзқарасына ә, толығымен сенем ыыы себебі Ө, 14 жастан бастап артурды сол бір ер замат болуға тәрбиеледім оның көзқарасына мен толыққанды 200 жүз пайыз деп айта аламын кімді әкеледі мен соны солай қабылдаймын кімді жақсы көреді мен дәл солай ол егер жүз пайыз жақсы көрсе мен екі жүз елу пайыз жақсы көремін себебі ол қызды мен ұлым таңдады ол қыз менің ұлымды жақсы көрді яғни мен алдын ала әрдайым айтатыным сол мен мүмкін дәл қазір кім менің құдам кім менің құдағиым болатынын әлі білмесем де енді былай сәл сәл білемін ғой енді сіздерге айтпаймын ғой бар екен ғой сіздерге айтпаймын ғой бірақ артурдан артынан ерген екі інісінің үлгі алатыны ол белгілі иә олар кім боламыз дейді енді аленам туралы аузымды толтырып айтуыма болады ұлдарым ішіндегі енді екі ұлым американдықтармен оқып жатыр ғой уже төртінші жыл жа, төрт жылдан бері оқығаннан кейін қазір ұлдарым әріпті білмейді қазақша орысша өмірімде ойламаппын оларға қазақ тілінен репетитор жалдаймын деп қазір репетитор жалдап отырмын осы бес алты айдың ішінде себебі олар ба Ағылшынша, мен тіпті оларға смс жазамын кейде қазақша орысша олар түсінбейді мама не деп айттың сен ағылшынша жазшы дейді а, яғни барлығы ағылшынша болып кетті бір жағынан оған қуанамын Ө, бір жағынан Ө, енді ойыма кіріп шықпағандай ешқашан мен оларға қазақ тілінен әріпті таныту үшін репетитор жалдаймын деп ойлаған жоқпын бірақ енді сол сәтке қазір келдім сол осы бес алты айды пайдаланып қазір репетитор жалдап отырмыз математика, математика пәнінен және ң, қазақ тілінен Ө, себебі енді қазір онлайн сабақты онша өзім қаламаймын ғой дұрыс дұрыс емес шамалы контакт болсын мұғаліммен yeah. байланыс болсын үзбесін деген гүлмира ханым ағылшын француз қазақ орыс тілдерін жетік меңгергенсіз біз, біз білеміз ә, тағы қандай тілдер бұдан бөлек ағылшын француз қазақ орыс және мылқау тілі sign дейді. дейдіаха телехикаяға да түстіңіз телевизия саласын алып қарайық жалпы жайлап алшақтап бара жатқан секілдісіз жаңағы фильмдер болсын сериалдар болсын болмаса бағдарламалар болсын енді былайша айтқан кезде онша көрінбей көрінбей негізі шақырулар болды орал иә бір екі бір екі бір екі емес екі бағдарламаға шақырды басқа каналдардан мхм mm -hmm. енді мен ә, келісім шарт бойынша қазақстан ұлттық арнасынан және болашақ ыыы ә, менің үш ыыы ә, үшбұрышты жаңағыдай үш адам не үш бұрышты деп ата ма ә, трехсторонний келісім, келісім шарт бар ғой бізде. үш жақты иә үш жақты келісімшарт бар ғой сол бойынша мен басқа арналарға жұмыс істеуге бар. баруға сатқ рұқсат, рұқсат бар бірақ егер мен барсам ол өзімнің құқығым ғой бірақ мен өзімнің мына дипломатиялық көзқарасым бойынша ө, мен ешкім басын аттап кете алмаймын гүлмира ханым сізге үлкен рахмет. рахмет емен жарқын сұхбат болды өте қызық көңілді ашық сұхбат болды уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет жақсы күндеріңіз қуанышты күндеріңіз көп болсын алға қойған жоспар мақсаттарыңыз орындалсын деген тілегіміз бар иә yeah, әумин yeah, елге жағымды жаңалықтарыңыз бөлісетін қуанышты хабарларыңыз көп болсын әумин енді иә yeah, өзіңіз жаңа айтып отқан ә, ақш тан ә, керекті тәжірибені алып тезірек енгізуіңізді енді біз тілектеспіз соған рахмет сіздерге yeah. yeah. де сәттілік тілеймін рахмет сіздерге иә жұмыстарыңызға сәттілік болсын ал құрметті Ребю Ньюс бағдарламасының сүйікті көрермендері біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз сау болыңыздар